Польшада аптап ыстық басылмай тұр. Мұнда көлеңкедегі ауа температурасы 35 градусқа жетеді. Ал күннің көзінде 40 градусқа таяу. Сондықтан Варшава билігі көшелерде су шашып тұратын құрылғыларды орнатқан. Мұнда талай адам қалалық субұрқақтарды саялап жүр. Дегенмен халық мұндай ыстыққа қуануда. Өйткені Польшада әдетте жаз маусымы өте қысқа болып, қыс ұзақ болады. Билік тұрғындарға далаға көп шықпауға кеңес беріп отыр. Ал бизнес үшін аптаптың пайдасы шамалы. Әсіресе азық-түлік саудагерлерінің табысы азайған. Тек сусындар мен балмұздаққа деген сұраныс артып отыр.